Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабақты бастамас бұрын суреттерге мұқият қараймыз. Ребята, перед началом урока обратите внимание на эти картинки. Что в нем изображено? На первой картинке мальчик уступает место дедушке в автобусе, да? На второй картинке мальчик здоровается с дедушкой. На третьей ребята помогают убраться дома бабушке. И в четвертой девочка поливает цветы. Теперь скажите, ребята, как вы думаете, какие это дети? Я думаю, вы мыслите правильно. Эти дети вежливые, воспитанные и прилежные, да? В казахском языке вежливый, воспитанный будет әдепті. И тема сегодняшнего урока әдепті бала, то есть вежливый, воспитанный мальчик. Мақсаты жаңа сөздермен танысу, болымды және болымсыз мағынаны ажырата алу. Сегодня познакомимся с новыми словами и сможем различить положительное и отрицательное значение слов. Бүгінгі өтетін жаңа сөздер: шындық, истина, правда, әдет, привычка, жомарт, щедрый, адал, верный, честный, қасиет, качество. Жаңа сөздерді қайталайық. Шындық, әдет, жомарт, адал, қасиет. Жақсы, осы сөздерді сөздікке жазып аламыз. Келесі жаңа сөздермен жұмыс. Вам даны картинки вместе с предложениями. Давайте их прочитаем. Мен бүгін кезекшімін, мектепке ерте келдім, дейді балам. Я сегодня дежурный, поэтому пришел в школу пораньше. Екінші, мен бүгін нашар баға алдым, қазір анама шындықты айтамын. Я получила плохую оценку, сейчас все расскажу маме. Үшінші, мына кәмпитті екіге бөліп беріңізші, ағама берейін. Поделите эту конфетку, пожалуйста, я дам брату. Төртінші, апа, сіз маған артық ақша бердіңіз, оны сізге қайтарайын. Мама, вы дали мне лишние деньги, я его возвращаю. Внизу вам даны слова шыншыл, адал, жауапкершіл, жомарт. Это новые слова, которые мы с вами сегодня проходили. То есть шыншыл – честный, адал – тоже честный, либо верный, жауапкершіл – ответственный и жомарт – щедрый. Теперь соедините картинки с этими словами в зависимости от их качества. Например, мальчик на первой картинке, который пришел в школу пораньше, какой? Қандай? Ол жауапкершіл, яғни ответственный. Екінші суреттегі қыз шыншыл, я? Үшінші суреттегі қыз жомарт, және төртінші суреттегі бала адал екен, я, балалар? Жақсы, жарайсыңдар, балалар. Келесі, екінші тапсырма мәтінді оқы, ат қой. Нам нужно прочитать текст и придумать название. Бірге оқиық. Көрші баланың аты Нұрбек. Біз оны ұшақ дейміз. Ол адал, шыншыл, мейірімді, әсіресе тіл алғыш бала. Міне, өзі де келе жатыр. Нұрбек, қайдан келесің? Дулаттың добын апарып бердім. А, жарайсың. Қолыңдағы не? Дулаттың ағасы кәмпит берді. Маған да берші. Әрине, міне, ал. Кеттік, екеуміз бірге велосипед тебейік. Кешір, анам ренжіп қалады. Тез келемін деп уәде беріп едім. Көріскенше мен кеттім. Айтпақшы, уәденде тұру жақсы қасиет, жігіт екенсің. Ребята, еще раз самостоятельно прочитайте текст вместе с переводом и попробуйте придумать название тексту. Келесі мәтінмен жұмыс. То есть следующее задание с текстом, по тексту. То есть вам нужно будет заполнить диаграмму, отвечая на вопрос Нұрбек қандай бала. То есть какой мальчик Нұрбек? Мысалы, Нұрбек адал, честный. Да? Дальше вам нужно
подобрать несколько качеств и записать его в тетради. Келесі есте сақта, яғни грамматика. Запомните, ребята, в казахском языке есть болымды етістік и болымсыз етістік. То есть положительная форма глагола и отрицательная форма глагола. К положительной форме глагола относится слово, допустим, жаз, пиши. Отрицательной форме будет жазба, не пиши. Оқы, читай, оқыма, не читай. Айт, говори, айтпа, не говори. Жүр, иди, жүрме, не ходи. То есть обратите внимание на положительную форму и на отрицательную форму глагола и скажите, что их отличает. Правильно, ребята. В положительной глагол состоит из корня, а в отрицательной к ним прибавлены разные суффиксы. Да? Чтобы образовать отрицательную форму глагола, мы к глаголам прибавляем суффиксы па, пе, ба, бе, ма, ме. Эти суффиксы образуют предлог не. То есть айтпа, не говори, жазпа, не пиши, қима, не режь. Егер ереже түсінікті болса, тапсырма орындаймыз. 4-ші тапсырма: сөйлемдегі сөздерді дұрыс ретпен жаз. В этом задании слова даны в разброс, из них нужно составить предложение в правильном порядке. Мысалы, сабақта бол тәртіпті. Нам дано 3 слова, из него нужно составить предложение в правильном порядке. Как мы это сделаем? Сабақта тәртіпті бол. Келесі, вот с остальными словами точно так же составляем предложение в правильном порядке. Это задание письменное, нужно выполнить в тетради. Ендігі сабағымыз аяқталды, балалар, сау болыңыз.